Әлем халқы көз тігіп отырған Армения астанасы Еревандағы наразылық акциялары екі күнге тоқтады. Мұны оппозиция лидері Никол Пашинян бүгінгі баспасөз мәслихатында мәлімдеді. Ал сәуірдің 29-ында шерулер жаңа серпінмен қайта басталмақ. Бұған қоса Пашинянның сөзінше акция Арменияның өзге де қалаларына тарауы тиіс. Осыған дейін елдің уақытша премьер-министрі Карен Карапетян журналистердің қатысуымен Пашинянмен келіссөз жүргізуден бас тартты. Оппозиционер кездесудің ашық болуын талап еткен еді. Ал Карапетян кездесудің бұл форматы нәтиже бермейтін мәлімдеді. Пашинянның ескертуінше премьерлікке халықтан шыққан үміткер тағайындалмаса, оппозиция парламенттік сайлауға байкот жариялайды.